саламатсыздар ма құрметті студенттер. Бүгін сіздермен бірге пәніміз бизнес процестерді қаржылық жоспарлау. Тақырыбымыз пәннің мазмұны, объектісі, пәні және міндеттері. Дәрістің мақсаты талдаудың пәнін, объектілері мен принциптерін, оның негізгі түрлері мен тәсілдерін, қаржылық және басқарушылық талдаудың айырмашылықтарын ашып көрсету, басқарудағы талдаудың рөлі туралы түсінік беру. Қарастыратын сұрақтарымыз төмендегідей, яғни слайдта көріп отырғандарыңыздай. Бірінші сұрағымыз шаруашылық қызметті талдау ұғымы, оның қалыптасуы және даму тарихы. Екінші экономикалық қызметті талдау пәні мен объектілері, осы жерде шаруашылық қызметті талдау түрлері. Үшінші сұрақ экономикалық қызметті талдау принциптері, экономикалық талдау әдісі мен әдістемесі. Соңғы сұрағымыз қаржылық басқарушылық талдаудың мазмұны және оны жүзеге асырудың кезектілігі. Шаруашылық қызметті талдаудың жалпы ұғымы анализ грек тілінен аударылған, яғни талдау термині бөлу дегенді білдіреді. Сондықтан сөздің тар мағынасында талдау дегеніміз зерттелетін процестегі немесе құбылыстардағы әрбір элементтің мәнін анықтау үшін жеке процестер мен құбылыстарды олардың құрамдас бөліктеріне бөлу. Процесс деп оқиғалардың себеп салдарлық жүрісі, құбылыстардың өзгеруі мақсатқа сәйкес объектінің күйі түсіндіріледі. Сөздің кең мағынасында, яғни талдау процестер мен құбылыстарды жалпыдан жекеге және керісінше жекеден жалпыға қарай бөлу тәсілі. Яғни зерттеулерде экономистер дедуктивті және индуктивті әдістерді қолданады. Дедукция дегеніміздің өзі жалпы ережелерден, заңдардан, тұжырымдамалардан жекелегенге және жекеленгенге жалпы фактілерден нақтыға, нәтижелерден себептерге көшу арқылы қорытынды алуға арналған әдістемелік әдіс. Ал индукция бұл нақты сингулярлықтан жалпыға, нақты фактілерді зерттеуден жалпылауға, себептерден нәтижелерге алдын ала бақылау мен тәжірибе, қорытындыларды жалпылау және талдау арқылы жалпы ережелерді белгілейді. Талдаудағы факторлар объектісінің күйінде және оны көрсету тұрғысынан жағымды немесе жағымсыз өзгеріс тудыратын белсенді әсер ететін күштер деп аталады. Факторлар өзгерудің себептері болып табылады. Жалпы теориялық экономикалық талдау процестер мен құбылыстарды микродеңгейде зерттейді, яғни ұлттық экономика деңгейінде жекелеген аймақтар және нақты экономикалық субъектілер деңгейіндегі процестер мен құбылыстарды экономикалық тұрғыдан зерттейді. Яғни микродеңгейде зерттейді. Нақты экономикалық талдау басқару функциясы болып табылады. Талдау бұл шаруашылық ішіндегі резервтерді анықтаудың тиімді құралы және ғылыми негізделген жоспарларды құрудың негізі. Келесі сұрағымыз бойынша қарастыратын болсақ, экономикалық қызмет талдау пәні мен, яғни объектілері, кәсіпкерлік қызмет талдау түрлері. Экономикалық талдаудың пәні бұл меншіктің әртүрлі формасындағы жеке кәсіпкерлік субъектілердің кешенді қызметі. Процесс деп оқиғаның себеп салдарлы жүрісі, құбылыстардың өзгеруі, мақсатқа немесе нәтижеге сәйкес объектінің күйі түсіндіріледі. Талдаудың объектісі жеке кәсіпкердің субъектілері қызметінің экономикалық нәтижелері, өндіріс пен сату көлемі, тауарлардың яғни өнімдердің, жұмыстар мен қызметтердің өзіндік құны, қаржылық нәтижелер, ұйымның төлем қабілеттілігі және басқа да көрсеткіштер. Келесі бойынша, яғни талдаудың принциптері, негізгі принциптері мына төмендегідей болады.
талдау экономикалық қызметтер мен шаруашылық жүргізу үшін субъектілер қызметінің нәтижелерін бағалаудағы мемлекеттік тәсілге негізделу керек. Басқару нәтижелері мемлекеттің әлеуметтік экономикалық экологиялық және халықаралық саясатына сәйкес келуі керек. Екінші негізгі принципі талдау ғылыми сипатта болуы керек. Яғни танымның диалектикалық әдісіне сүйену және экономикалық заңдардың әрекетін ескеру, ғылым мен озық тәжірибе жетістіктерін пайдалану. Үшінші талдау жан жақты болу керек, яғни күрделі. Төртінші талдау жүйелі, объективті, нақты және дәл болу керек. Және бесінші талдау жедел, тиімді, демократиялық және тиімді болу керек. Барлық процестер мен құбылыстар нақты экономикалық көрсеткіштердің көрінісі болып табылады. Мазмұны бойынша көрсеткіштер шартты түрде сандық, яғни көлемдік және сапалық болып бөлінеді. Сандық көрсеткіштерге, яғни объектілер жиынтығын сандық түрде өлшейтін көрсеткіштер жатады. Ал сапалық көрсеткіштер құбылыстың даму деңгейін сипаттайды. Зерттелетін объектілердің маңызды белгілері мен қасиеттерін көрсетеді. Кәсіпкерлік субъектілерінің көрсеткіштерін салыстыру кезінде, яғни соңғы сұрағымыз бойынша, олардың мамандануын және табиғи экономикалық жағдайларын ескеру қажет. Салыстыру техникасын басқа мындай әдістер қолданылады. Топтау, салыстырмалы және орташа мәндер, графикалық және тепе-теңдік. Жоғарыда аталған әдістер экономикалық ақпаратты өңдеудің дәстүрлі әдістері деп аталады. Талдауда дәстүрлі әдістерден басқа детерминдерілген факторлық талдау әдістері, стахастикалық факторлық талдау әдістері және индикаторларды оңайландыру әдістері қолданылады. Детерминеленген факторлық талдау әдістеріне тізбекті алмастыру әдісі, индекстік әдіс, абсолютті айырмашылықтар әдісі, салыстырмалы айырмашылықтар әдісі, интегралдық әдіс жатады екен. Стахастикалық факторлық талдау әдістеріне корреляциялық талдау, дисперсиялық талдау, компоненттік талдау жатады. Көрсеткіштерді оңтайландыру әдістеріне бағдарламалау ойын теориясы жатады. Қаржылық талдау мемлекеттік қаржылық есептілік негізінде жүзеге асырылады және оның негізгі мақсаты ұйымның қаржылық жағдайын, төлем қабілеттілігін, есеп беру күніндегі іскерлік белсенділігі және есептік кезеңнің соңғы қаржылық нәтижелерін және есепті кезеңнің алдындағы кезеңді зерттеу болып табылады. Басқарушылық талдауға арналған ақпараттар көзі, яғни бухгалтерлік есеп бойынша есеп беру болып табылады. Біз өзіміз білеміз, яғни бұл есеп беру деп отырғаныңыз кәсіпорынның қаржылық балансы, кіріс және шығыс туралы есеп беруі, ақша қаражаттарының қозғалысы туралы есеп беру, меншік капитал қозғалысы туралы есеп беру және түсіндірме хаттан тұрады. Ал мұндай талдау нәтижелері ішкі пайдалануға арналған. Меншік иелері, менеджерлер мен лидерлер. Басқарушылық талдау ұйымды басқаруды жетілдіру мақсатында жүзеге асырылады. Ал ақпарат неғұрлым егжей-тегжейлі болса, соғұрлым жедел басқару шешімдері тезірек қабылданады екен. Қорыта келгенде осы дәріс бойынша талдаудың міндеттері мен мазмұнын дұрыс түсіну үшін оны әртүрлі критерийлер бойынша да жіктейді екен. Яғни салалық негізде, салалық және сала аралық, кеңістік негізде, шаруашылық ішіндегі және шаруашылық аралық нысанды зерттеу әдісі бойынша салыстырмалы факторлық шекті экономикалық және статистикалық функционалдық және шығындар. Жалпы алғанда кәсіпорынға талдау бізге қажет, бірден бір қажет, себебі талдаусыз біз кәсіпорынның
сөйлем қабілеттілігін анықтау мүмкіндігін ала алмаймыз. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.